80 мыңдай байқоңырлықтардың 10%-ы екпе салдырған. Бұл көрсеткіш Ресей Федерациясының қалалары бойынша екінші орында екен. Жалпы ғарыш айлағында қызмет ететін әскерилер, полицейлер мен конструктор-инженерлерден бөлек байқоңырда тұратын Ресей азаматтарының белсенділігі жоғары. Ресейлік құрылымдарда жұмыс істейтін Қазақстан азаматтарына да көрші елдің медициналық ұйымдары Спутник V екпесін салып жатыр. Ал Қазақстан тарапынан жұлдызды қалашыққа қос компоненті 80 доза вакцина жіберіліп, барлығы көп бейінді аурухананың дәрігерлеріне салынды. 400-ден аса маманы бар емдеу мекемесі иммундық жүйені қалыптасыратын екпенің келесі партиясын күтіп отыр. Ақалаттылардан кейінгі кезек полиция, педагог тәрбиеші және құтқарушыларында. Байқоңырдағы емхананың қызмет көрсету аймағында Ақай мен Төретам халқын қосқанда 43 мыңдай тұрғын бар. Жергілікті жұрттың да вакциналау науқанына қатысуға ынтасы жоғары көрінеді. Егер де вакцина үлкен көлемде келетін болса, біз Төретам ауылдық емханасынан осы екінші пункт ашамыз. Ол жақ толығымен дайын, тек қана бізге термоконтейнер берсе, біз жұмысты бастауға дайынбыз. Ерікті түрде жүргізілуде бұл вакцина. Егер де халықтан келіп өз еркімен алам деушілер болса, міндетті түрде біз вакцина саламыз.